Ойдамын сіздерге енді біраз кеше үміткер келді, жұғысты болсын деп қояйын сіздерге. Біз құрметті көрермен эфирімізді бір керемет бір жанның туған күнімен құттықтағымыз келіп тұр. Бұл жан Еуразия бірінші арнасының белді беделді қызметкері, өз ісінің нағыз шебері, осы Қосылайық бағдарламасының керемет болып ел алдында шығуына, қатысушыларымыздың біздің сондай бір сұлу әдемі болып отыруымызға, көрінуімізге, камера арқылы бізді әдемі етіп көрсететін оператор ағамыз Қайрат ағаны бүгінгі туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қайрат аға дәл қазір жұмыс барысында, дәл қазір жұмыс жасап жатыр. Иә, босамай жатқаннан кейін Қайрат аға туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз және өзіңізге арналған сыйлықты міндетті түрде қазір жеткізіп береміз. Дәл қазір кадр сыртында. Міне чемпион Кения Сансет шайы өзіңізге сыйға. Осы бір керемет шай мінсіз сапа белгісіне ие болған еді. Өздеріңіз жақсы білесіздер, қара түйіршіктелген, ешқандай да қоспасы жоқ, өте сапалы шай сан түрлі өлшемдермен Қайрат ағаның отбасына сыйға. Бұдан бөлек өзіңізге осы бір Қосылайық бренді ұсынған керемет жамылғы жастықты сыйға тартамыз. Көп жасаңыз, осылай ортамызда үздік болып жүре беріңіз. Туған күніңізбен. Енді не болды Бекзат? Қайта микрофонға ұмтылып жатсыз. Кеше бір айтып ұмытып кеттім ше. Алдында эфирде болған жоқ қой, сол кезде сырттан қарап отырмын. Бір адам жетіспейді екен негізі. Кімда? Бір адам болғанда бір должен жетіспейді екен. Анау старсыз деген нәрсе жетіспейді екен. Соны қарап отырдым да алдында. Негізі бізде алдыңғы сөздерде болатын старсыз деген. Иә, тіпті мен ол ойымнан шығып кетті. Ернар өзім болам дейді мысалға. Ернар айтып қойып жүр ма осылай? Айтып қойыпты, мен өзім болам депті. Ернарды қоямыз Қайырлы Осыған қайырлы күн. Өте керемет болып тұрсыз, өте әдемі болып тұрсыз. Баршаңызға бұл осылай болады старсыз. Күшті болып тұрсыз дейді, әдемі болып тұрсыз, осылай старсыз болады. Жоқ, енді бәке қоя тұрсаңыз, түйші тұрсаңыз, Бекзат мына кісі қалай. Енді амандасып алайық бірінші. Көңіл-күй қалай достар? Жақсы ма сіздерде? Қатысушылардың көңіл-күй жақсы ма екен? Биыл старсыздыққа таласпаймын. Неге? Білмеймін енді, жанында өзімнің хас сұлуым бар. Осы кісінің көңіл-күйімен талассам да жетеді маған. Осы кісінің көңіл-күйі жақсы болса болды. Басқа старсыздыққа таласпаймын енді. Сонда Бекзатқа беріп отырсыз ба? Бекзатқа дегенде мен білмеймін енді, ескіліктің ескісі ғой, бір жаңа бір бейне болса да деп қоямын енді. Білмеймін, мына жақта кім бар өзі? Баласа ханым, қайырлы күн, өте болып тұрсыз. Рахмет. Ол Сіз де ерекше болып тұрсыз. Айжан, сен болғың деп тұр ғой? әңгіме деймін да, старосты бір детский әңгіме айтып, ол ескі қатысушылардың енді несі шығар деп ойлаймын, ойлары ше. Бірақ новойларда ондай старосты бірдеңе деген әңгіме жоқ. Жоқ, Бауыржан ханым. Әркімге жауап берсін. Қазір Айжан бізде ондайлар бар, бірақ та бәрібір де староста керек қой любой жерге ше. Кішкене тәртіп сақтайды, кешігу деген жайттар бар деген сияқты. Сол үшін бәрібір де староста керек. Бұл баланың әңгімесі емес, айналайын Айжан. Сен өзіңді алып жүретін жасың, кейбір жандар бар бәрібір ше. Сондай, қайт демесең, сөйтіп жүретін жандар бар. Онда былай жасайық. Енді кешігу де бар арамызда. Ол өзекті мәселе. Егер де оны шешетіндей староста болса, қарсы емеспін. Мен ойлаймын, Баласа ханым. Жәкең болғысы келіп отыр екен. Дисциплинаға жауап беремін дейді мысалға. Жоқ, мына жерде ше Бека, мен ойлағам негізі бойы ғана өспей қалды ма деп ше, бірақ ойы да өспей қалыпты да, мектеп кезінде қалып кеткен. Мына жерде старостаны, мне кажется, Жәнібекті қою керек, может сол кезде кешікпейтін шығар деп ойлаймын. Тазалық секторы, қойшы. Бірден уын шашатын десе, әдемі эфирді әдемілеп бастайық десек, неме мынау? Бізде бұрынғы маусымдардан сондай қалыптасып қалғанда бізде старший деген бар ондай. Сен енді кеше келіп алсың, білмейсің ол нәрсені. Енді сен отбасын құруға келдің, сен жігітті күтіп отыра бер, мына жақта Бекзат өзі старший бола береді, иә Беке? Жоқ, мен Айжанның у шашып шыққанына таңғалдым, шешінбе. Не қалды Айжан? Бойың өспей қалған, бойыма сібірмендер мен. Мына жақта бір ойын болғаннан айтып отырмын. Қалайсыз, амансыз ба, денсаулықтарыңыз жақсы ма? Сіздің алдына қарамайсың ба? Рахмет. Бекзатқа айта кетсем, бұл Бекзат лайықты емес ау старостыға. Бұның уровеньі где-то тазалық секторы ма деп қоямын мен ойымша. Иә, солай ойлап отырмын. Неге бұрынғылардың адам болады, а неге жаңадан адамдар келген? Біз отырып қой мына жерде. Иә, біз болсақ жарасатын сияқты. Дисциплинный адамбыз ғой біз енді. Бақылау ендеше көрейік, бәлкім өзі қалай табаласа болды. Табаласа ше. Бұл лайықты емес. Мен лайықтымын деген жоқпын. Ернар болса қалай болады деп жатырмын. Сен пародисттің несі болды жаңағы, өзің билеп салатың бар ғой. Онда былай істейік. Онда бопты. Ғалымжан ақыр таласып жатыр ғой. Дауысқа салайық. Ғалымжан және мен. Солай етіп көрейік. Мына қатысушылар кімді лайық көреді Ғалымжан? Сол болсын, келістік па? Тоқтат, көреміз ба? Баласыған өзіңіз айтыңызшы, сұраңызшы. Жәнібекке микрофон беріңіздерші. Екеуіңіздің де микрофон. Мына үйге неғып таласып жатыр деймін да. Нем бар, сен бір перизат реттей алшы балам, сол кейін көрерсің енді. Оны уақытымен. Сіз енді бұл жігіт енді жақсы бұрыннан келе жатыр ғой. Мен ойлаймын Баласыған негізі староста болатын жігіт, сөзі өтетін жігіт болу керек. Үлгілі болу керек. Ол үшін мен емес енді. Шерхан болған дұрыс ау. Баласа ханым айта кетсем Шакен келеді. Жәнібекпен алдында мен старсы болған кезде, мен үйінен қонған кезде бұны кешіктірмей әкелген күнім бар. Содан бастауға болады болды ше. Енді алып келуге да, кешіктірмей алып келе аламыз енді. Ол бар енді. Өзі растайтын шығар енді. Жоқ, Жәнібекті алып келем деп күнде үйіне қонып жүрмеңіз. Будильник боламын, күніге звондап оята аламын да. Бүгін өзі хабарласты шыны керек. Иә, кешікпей келді. Өзі кешікпе деп. Не ақса сөйлейікші. Старсы сөйлеп жатыр. Әлі күтіп отырмын. Қайырлы күн баршаңызға, қалайсыздар? Баласа ханым өте сұлу болып тұрсыз. Енді мынау
көненің көзін көрген адам құсап біз ескілер деп сөйлеп отырған Нұржан мен Бекзатқа таңғалып отырмын да. Отырғандарыңа бір-ақ жыл болды ғой. Не болды сонша ескі қыз жөнінде? Дұрыс қой. Біз ескіміз, сен құсқысың. Ескі құсқы деген бар. Сен көненің көзісің, асылдың сынығы. Жоқ, енді асылдың сынығы сұрағанда тыңдай білу керек. Байырға, құсқы қатты болып қалды, байырға болып қалды. Мынау шы, шынымды айтайын, сендерге ше бір әңгімелерің майдаланып кетті. Білем, той жүргізесіңдер, бірақ бұл жер той емес, бұл жер эфир. Кішкене қарайық та. Балауса ханым. Балауса ханым, енді біз 4-ші сезон болсын, жалпы енді білеміз ғой, 4-5-ші сезондарда ондай бір староста біреу үшін біреу жауап беру деген нәрсе болмаған негізі. И болмайды да, бәрі бір-біріне бағынбайды. Мыналар бар ғой, ертең бір-екі күннен кейін бір-бірімен қырылып отыратын адамдар ғой, негізі қалай бір-біріне жауап берейін деп отыр деп ойлап отырмын да. Негізі жаңа Ғалымжан да Бекзат та ертең біреу үшін жауап бере алмайды. Например, ертең Нұрдәулет келмей қалса, оған Бекзат жауап бере алмайды деген сияқты ғой. Так что ондай бір жауапкершілікті мойындарыңа алудың қажеті. Балауса ханым, болады ма енді? Оны енді шлей ар жаққа алып кетіп қалмаңыздар енді оны. Басы енді бұрында сондай болатын еді, кішкене үрдіс қой деп, басы кішкене әзілмен басалсын, көңіл күймен басалсын деген бізде ізгі ниет болды. Оны майдаланып кеттіңдер деген нәрсеге білмеймін, ұштаспайтын сияқты. Әркім өзінің дегеніне жауап береді. Барлығымыз ересек адамдармыз, жұптарымызға жауап береміз деген сияқты. Просто енді кейде бір ойын күлкі керек болып қалатын жерлер болатындай. Сәнін кіргізетін сезер болып қалады. Сондықтан бір кішкене болсын, тұздық болсын деген мақсатта Бекзаттың да сөзінің кішкене бір жаны бар деп ойлаймын. Қатты тереңдеп кетпейік дейсіз, иә? Жақсы, былай жасайықшы, жаңағы өздерін староста болуға қарсы емес екі жігітті дауыс берейік деді, дауыс берейік ендеше. Сіздер ал кім Ғалымжан староста болсын дейді? 4 адам ба? 5 адам? Балауса ханым. Шулағыларыңыз келіп тұр ма? Ал түсінбей қалып жүрмейік, ал Ғалымжан староста болсын дейтіндер. Осақ па? Ал Бекзат? Менің ойымша түсінгенім Бекзат болған сияқты енді. Біздің старостамыз ендеше Бекзат болып тұр. Құрметті көрермен, біз эфирімізді бастайық және де біз шымылдықты жабамыз. Құрметті көрермен, біздің жаңа үміткеріміз кімді таңдап келді деген ең басты сұрақ. Кім? Үміткердің таңдауы. Жарнамадан кейін білеміз. Екі жыл өтті. Аделя оқуын бітіріп, жұмысқа орналасты. Уақыт емші дейді ғой, бірақ кей жаралар жазылғанымен ізі қалады. Бір күні жұмыстан қайтып келе жатып, аялдамада таныс дауысты естіді. Аделя. Жүрегі шым ете қалды. Артқа бұрылып қараса, алдында Ернар тұр. Сәл жүдеп кетіпті, бірақ көзі сол баяғы көз. Сен бе? Деді Аделя сыбырлап. Мен қайта келдім. Олар үнсіз тұрды. Уақыт тоқтап қалғандай. Ернар жақындап келіп, жайған айтты. Мен саған келгенмін. 2 жыл бойы сені ұмыта алмадым. Әкем қайтыс болды. Бірақ соңғы айтқаны жаныңдағы адал адамды жоғалтпа деді. Мен түсіндім, ол сен туралы еді. Аделяның көзінен жас ыршып кетті. Мен де сені күттім, Ернар әр күн сайын. Олар құшақтасты. Қалада тағы да көктем еді. 1 жылдан кейін олар үйленді. Қарапайым той, бірақ шын жүректен шыққан қуаныш. Достары. Екеуіңнің араларыңда тағдырдың ізі бар дейтін. Ал Ернар тек жымиып. Тағдыр емес сенім деп жауап беретін. Уақыт өтті. Бір күні Аделя терезенің алдында отырып, Ернарға қарап айтты. Егер қайтадан таңдау берілсе, тағы да сені таңдар едім. Ернар оған қарап, баяу жауап берді. Мен де. Себебі сен менің өмірімнің тыныссың. Сыртта тағы да көктем. Терезеден жел есіп, перде баяу тербеліп тұр. Аделя мен Ернардың үйінде күлкі, тыныштық және махаббат бар еді.